Келер жылы Бекет атаның 270 жылдығы тойланады. Тағылымды мерекеге орай атаның оғыландыдағы жерасты мешітіне ғылыми реставрациялау жұмыстары жүргізіледі. Бұл туралы бүгін облыстың тарихи мәдени мұраларын қорғау және пайдалану жөніндегі ғылыми әдістемелік кеңес отырысында айтылды. Жиында Үстірт пен Маңғыстаудағы ежелгі от храмдары мен тас мүсіндерді сақтау мен пайдаланудың өзекті мәселелері талқыланып, Қарағабақ қалашығы жайлы айтылды. Қарағабақ 1800 жыл бұрын Түпқараған ауданының аумағында болған қала. Тарихы тереңде жатыр. Өз дәуірінде Ұлы Жібек жолының бір нүктесі ретінде теңіз арқылы көрші елдермен байланысты бекемдеуге өз септігін тигізген. Маңғыстау это очень большое открытие, потому что Қарағабақ қаласы Маңғыстау үшін ерекше жаңалық дер едім. Бұған дейін бізде ең ежелгі қала ретінде Қызылқала болса, қазір Қарағабақ қосылды. Орта ғасырда қала порт ретінде қызмет еткен. Осыдан ақ Каспийдің осыдан 2000 жыл бұрын айналасындағы елдердің арасында сауда-саттық дамытуда ерекше рөл атқарған көруге болады. Қарағабақ жайлы әлі де тың ақпараттар шығуы мүмкін. Себебі зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр дейді археолог. Өңірдің тарихи мәдени мұраларын қорғау баршаның міндеті. Бұл өткеннің бір белгісі, болашақтың байлығы. Кеңес мүшелері осы мақсатта жұмыстар жүргізіп жатқанын айтты. Мәселен, биыл Ақмыш сайы, Жолжан және Айымбет ескерткіштері қалпына келтіріліп, абаттандырылған. Екі тарихи мәдени ескерткішке реставрация, консервация жұмыстары, сонымен қатар үш археологиялық барлау жұмыстары және абаттандыруға байланысты көптеген шара атқарылған болатын. Оның ішінде насихаттау шаралары және республикалық деңгейде қорғауға алынған ескерткіштерге заманға лайық 3D турлар жасауға байланысты да, интерактивтік карта жасауға байланысты да рухани жаңғыру бағдарламасының аясында көптеген жұмыстар атқарылды. Жеті тарихи ескерткіштің 3D виртуалды үлгісі жасалды. Алдағы уақытта тағы 36-сына жасақталады. Келер жылы Бекет ата Мырзағұлының 270 жылдығы тойланбақ. Атаның оғыландындағы жерасты мешітіне ғылыми реставрация жүргізіледі. Кеңес мүшелері барлығына осы жұмыстарға бір кісідей атсалысуды сұрады. Айман Нұрмағанбет, Саламат Қайыпов, Каспий ақпарат.